ағаларымыздың алдында суырылып шығып сөйлеу маған оңай емес. Жаңа өзіңіз айтып кеткендей, қазақтану деген қоғамның құрылуына кішкентай ғана тоқталып кетейін. Бұл наған қоғам деп отырған шығарсыздар. Осыдан 2-3 жыл бұрын мен енді Жағда атаны танығаныма өзімді бақыттымын деп санаймын. Қазақтың бір бақытты қызымын деп есептеймін. Сондай ағаның көлеңкесінде жүріп, сол кісінің қасында жүріп, соның сөзін естіп, алақанын сезініп өзіме өскеніме өте бақыттымын деп санаймын. Жағда атаны маған таныстырған менің Әмина Нұғман деген апам болған. Ол кісі ең бірінші осы Қазақстандағы мұсылман әйелдер қоғамын басқарып, әйелдердің басына ақ орамалын байлатқызып, қыздарының денесін жапқызған ең бірінші ана осы Әмина Нұғман анамыз болатын. Сол кісінің соңынан ердім. Сол кісінің соңынан ере жүріп, Жағда атамен таныстым. Осында екі ғажап адамның ортасында жүріп мен өмірден қанша сүрінсең де, соншама рет тұруды үйрендім. Қаншама жығылып жатсаң да, соншама рет қайтадан тұрып үйрен деп осы кісі маған үйретті. Мен кішкентай ғана ұстазбын. Барлық өмірімді ұстаздыққа арнадым. Ғылым дәрежем жоқ, атағым жоқ. Бірақ дей тұрғанменен де, ұлтыма дегенде, қазағыма дегенде, сол ұлтымға деген сүйіспеншілігімді осы үлкен ана менен, осы үлкен баба атадан алдым деп айтсам артық емес. Мен сондықтан әрқашанда ол екеуін жадымнан ешқашанда шығармаймын. Әрқашанда өзім қайда жүрсем, ол екі кісіні айтып жүремін деп өзіме серт бергенмін. Ал енді мына қазақтануды ашуға келген кезде Жағда ата бір күні шақырып алып айтты: "Осы сен қыз не бітіріп жүрсің?" деп. Мен айттым, енді осы қазақи тәрбие, ұлттық тәрбие менің әуелден де алып келе жатқан шаруам еді. Бірақ мен жалғыз өзім қолымнан келер қайран жоқ деп едім. Ал мен Қыздар педагогикалық университетіне бір бөлме берейін деп жатыр. Сен сол бас көз болып, менің қасымда бол, маған көмекшім бол, анау-мынау айтқанымды сызып дәптерге түсіріп жүрерсің, егер уақытың болса кел деді. Мен ол кісі шақырғанда жаным қалама. Сол күннен бастап біздер Жағда атаның қасынан табыла бердік. Осы жерде бірнеше адамдар отыр мінекей. Кейін таныса жатарсыздар, қазір уақытты алып атамай-ақ қояйын. Жағда ата өзі жинады адамдарды. Өзінің бір сенген адамдарын жинады. Осы менің айтқан тілімді алатын-ау деген, осы аманатымды арқалай алады-ау деген адамдарды жинаған болар. Соңғы күніне дейін бір апта жатып қалғанша ол кісі таяғын сүйретіп, сол педагогикалық университеттің бізге берген бөлмесінде бізбенен әрбір бейсенбі сайын 2 сағат жүздесуге келіп тұратын еді. Аяғы баса алмай қалып, мына төкем деген машинаға қолмен көтеріп отырғызып алып келіп жүрді, шын мәнінде. Содан осындай аманатты біз орта жолда тастап кетуге қандай қақымыз бар? Атаға осының атын айтуға келген кезде біздер біршама толғандық. Біздер айттық, ел тану болса қайтеді, тағы бір басқа бір аттарды атадық. Тал бесіктен жер бесікке дейін десек қайтеді деген аттар көп болды. Сонда ата деген орыннан ұшып тұр. Сендер неге? Қазақтану деген сөзден қорқып отырсыңдар ма? Қазақпын деген сөзден қорқып отырсыңдар ма? Онда неменеге жиналып отырсыңдар? Тараңдар онда деп сөйтті осылай. Мінекей, содан бір жағынан шын мәнінде де атадан қорққанымыздан қазақтану деген қоғамды атын атап алып, үлкен ауқымды атты алып алып, кішкентай кісілер соның ішінде жайлап еңбек етіп жатырмыз.